Assalamu alaikum kadirmendi körermen. Siz ben bizde joktan bar etip, akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maqtaular men şükürçülükter bolsun. Eferde jumadağı jüdesu. Bağdarlamamızdın bugünkü sanında äңгіме takapparlıq jönünde bolmaq. Studiyamızdın konağı İslam tanışı Galımjan Moldabay Mırza. Galike arnamızğa hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aldı men endi takappar sözünün tildik jäne şariğî mağınasına toxtalıp ketseniz. Assalamu alaikum, ardaqta ağayın, kormetli körermen. Barşa maqtamadaq bizde jaqtan bar etken Allah Taalağa sansız şükürler, jäne zikirler bolsun. Allah elçisi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ga sahabalarına, otbasına selamlar men salavatlar bolsun. Endi bul takappar sözünün sözlük mağınası jalpı arab tilinde kibar takabbur degen sözden şağdı. Onun mağınası үлкен ұлы деген мағыналарды білдіреді сөздік мағынасы. Ал терминдік мағынасы болса, өзін өзгелерден жоғары қойып, жоғарыдан өзгелерге көзінің астымен қарау деген мағыналарды қамтиды. Негізі тәкаппарлық Аллах Тағала сүймейтін, сол сияқты қоршаған қоғамда құптамайтын адамды қасиетке жат сипаттардың бірі. Енді осы тәкаппарлық жайында дінімізде не айтылған, Құранда не айтылған, жалпы сүннеттен келетін мысалдарға тоқтала отырсаңыз енді. Енді жалпы бұл тәкаппарлық жайында Аллах Тағала көптеген аяттарда біздерге баяндайды. Мәселен, Исра сүресінің 37-ші аятында Аллах Тағала былай дейді. Астағфирулла, "Вәлә тәмши фил арди марахан, иннака тахриқал арда" وَلَا تَبْلُغَ الْجِبَالَ تُولَ Yani Allah Teala ayatta жер бетінде кербезденіп жүрме дейді. Жерді тесе алмайсың дейді. Және таулардан асып кете алмайсың дейді. Allah Teala бұл аятта адам баласына яғни басқаларды менсінбей өзін өзгелерді төмен санамауға жер бетінде кербезден жүрмеуге Аллах Таала бұйырып отыр. Сол сияқты пайғамбарымыз салямда бұл тәкаппарлықтан қайтарған. Пайғамбарымыз салям кібірліктен сақтаныңдар деген. Өйткені шайтан адам атаға сәжде жасамауының себебінен тәкаппарлық танытты. Ол тәкаппарлықтан сақтаныңдар деген. Суфиян Саури рахимахулла былай дейді. Адам, яғни нәпсінің жетегіне еріп, күнәға бой алдырса, Аллах Тағала оны кешіруіне үміт бар дейді. Ал егер дейді, адам дейді, тәкаппарлық танытып, тәкаппарлық ететін болса, Аллах Тағаланы оны кешірмеуі мүмкін дейді. Себебі дейді, адам ата дейді, нәпсіне бой алдырып, күнәға қадам бас дейді. Бірақ ол тәубе жасап, Аллах Тағала оның күнәсін кешір дейді. Ал шайтан дейді, ол тәкаппарлық танытып, ол жәннаттан қуылды дейді. Ол тәкаппарлықтан сақтаныңдар деген. Тәкаппарлықтың осы адам бойында қалай пайда болады? Оның себептері неде мысалы? Сол жаңа шайтан бір оң жақтан келеді деп жатады ғой енді. Осының мысалдарын келтіріп отырсаңыз мысалы. Енді бұған мысал келтіретін болсақ, жалпынандай шайтан, лағнет атқыр шайтан, ол жәннаттан қуылғаннан кейін ол өзімен бірге Аллах Тағаланы сүйіп жаратқан, Аллах Тағаланы жақсы көріп жаратқан құлдарын тозаққа бірге алып кету. Ол бағана айтқанда Құранда аятта келеді ғой, мен сенің құлдарыңды дейді алдынан, артынан, оңынан, солынан қайтем жазғанымыз. Ықыластылардан бөлек басқаларын дейді. Енді бұл шайтанның жамбасына жақын келген осы адамды оң жағынан келіп азғыру. Алдап, мақтап, мадақтап. Осылай осы кібірлікке жетелеу арқылы шайтан адамдарды өзімен бірге тозаққа жетелейді. Яғни, мысал беретін болсақ, имам Ахмед рахмахулла дүниеден өтейін деп жатыр. Яғни, ол ғалым кісі. Ол өте тақуа кісі. Дүниеден өтейін деп жатқан шағында
Şeytan оған келеді. Келеді де былай дейді. Әй, Ахмет дейді. Сен неткен мақты болдың дейді. Мен сен сияқтыларым. Менмін деген адамдарды жолдан тайдырдым дейді. Бірақ сені жолдан тайдырамадым дейді. Сен, мен талай адамды жеңдім, бірақ сені жеңе алмадым дейді. Деген екен. Сонда имам Ахмет басын көтеріп, басын жоқ. Мен сені әлі жеңген жоқпын деген екен. Yani şeytan lağnet atkır. Adamın kevdesinden jan şıkkanga deyin o toxtosız azgırat. Əsiresi. Adamın kevdesinden jan şıkkalı jatkan kizde şeytan ol bükül əskerin sol adamın janına şağırat. Kelindir. Mınau kazır. Ketkeli jatır. Mınadan biz ayrılsaq ayrıp kalamız. Bunu biz joldan taydırıp künah arıqıp dünyada ötküzümüz kerek dep бүкіл күшін салады екен. Сол сияқты бағана имам Ахметке келіп, имам Ахметтің астына жаңа мақтап, мадақтап, сен күшті болдың, мен сені жеңе алмадым, сен неткен мықты болдың деп тәкаппарлық сипатпен дүниеден өткізуге әрекет жасады. Бірақ ғалым, ғұлама имам Ахмет оған берілмеді. Жалпы бұның жалпы тәкаппарлыққа, тәкаппарлықтың апаратын сипаттарды санайтын болсақ өте көп. Енді жаңағы тіпті жаң өмірден өтейін жатқан адам емес, мысалы адамбыз өмірде мына күнделікті өмірімізде де осының мысалдары өте көп қой. Бұл тәкаппарлық сипатқа жетелейтін бірнеше сипаттар бар. Бірнеше сипаттар бар. Оны мәселен бірінші ғалымдардың айтқаны білім дегенде. Білім арқылы адамды тәкаппарлық сипатқа жетелейді. Екінші ол ғибадат, құлшылық жасау арқылы. Үшінші тектілік адамның тегі. Төртінші сұлулық, көркемдік, үстіндегі киім болсын, түрінің әдемілігі болсын, осы сұлулық. Бесінші күш қуат. Яғни күшті болады ма? Мәселен, денесі бар, күші көп адам. Алтыншы ол мансап. Отырған билік, жаңағы креслосы бар ма, осы. Одан кейін байлық. Осы сипаттар адамды тәкаппарлыққа жетелейтін, шайтанның адам баласын осы тәкаппарлыққа жетелейтін көмекші құрал десек болады осылар. Бұл мәселен білімді адам өзі бір мамандықтың иегер болса, мәселен, сол мамандықты өзі оқып, зерттеп, сол қанша жыл өткізіп, сол мамандықты игергеннен кейін, сол мамандықтың иесі болғандықтан, ол басқа өзгелерден білмейді олар. Мен білемін деген секілді. Ой салады дейсіз ғой. Білімнің иесінде осындай ой болуы мүмкін. Екінші сипаты ол құлшылық. Яғни қазіргі қоғамдағы өте өзекті мәселе. Өзекті мәселе. Өйткені қазір Аллаға шүкір егеменді ел болғаннан бері қарай біздің қаншама бауырларымыз, жастарымыз намазға кеп, құлшылыққа құлшынып кіріскен уақыты, сол уақыттарда осы күнімізде көптеген бауырларымыз жағы мешітке келеді. Келген кезде біз мен күшті құлшылық жасаймын деген сияқты, мен ғана жаңағыдай біз ғана жәннаттықпыз деген сияқты, мен ғана жәннаттықпын деген сияқты, яғни тәкаппарлық сезім бар болады. Осы орайда мәселен біз пайғамбар саламның сүннетіне, алланың бұйрығына, пайғамбар саламның барынша біз сүннетіне, амалына, іске асырған ісіне біз жабысуымыз қажет. Сол пайғамбар саламның үлгі өнеге алып біз сонымен жүруіміз қажет. Мәселен, пайғамбар саллаллаһу алейхи уақытында мешітке келді. Бір ішбаған адам келді. Келді де бұрышқа отырып дәрет сындырды. Мешіттің ішіне ойлаңыз. Сонда сахабалар асып тұрып, мынаны жазасын береміз, орамыз деп кірісе бастаған кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи уақытында тоқтаңдар деді. Тоқтаңдар. Қажетін өтеп алсын деді. Ойлаңызшы, қажетін өтеп алсын деді мешіттің ішінде. Қажетін өтеп болғаннан кейін сахабалар айтты. Ана жерге екі шелек су әкеп төгіңдер, тазалаңдар деп ана кісіге, яғни мейірімдікпен, кішіпейілдікпен ол кісіге мәміле жасады. Үшінші жаңағы тектілік дейміз ғой. Тегімен мақтану. Менің әкем бүйткен, менің анауым сөйткен. Бұл да тәкаппарлыққа жетелейтін сипат. Одан кейін төртінші жағы сұлулық, әдемілік.
üstüne kiyin kiyiminiz. Mesela Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem vaktinde kezinde Araplarda sırtından karaganda onun kanday adam ekendigin, onun bay nemesi kedi ekendigin o vaqta şapandardan bilet bolgan. Yani şapandarını süyretip jüret bolgan. Adem eñ jağında asem kiyimdi kiyip şapandarını süyretip jüret bolgan. Sol üçin Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem şapandarını süyretkendir tozaqtık degen. Sonda Hazreti Ebu Bekir aytadı, ya Resulullah, ol kişi de bay bakat olgan. Onun şapanı da jerge tiyip jüretin bolgan. Sonda aytadı, ya Resulullah, men de şapanım solay go deydi. Ol kişi de sol Mekke'nin bay bakatlısı bolgandan sonda Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem aytadı, jok deydi. Sen jüreginde ondai kibirlik jok deydi. Sol sıyakta əsemdilikpen, ademlikpen maqtanu. Bol da adamdı özgeler, yani tırın qarış degen sıyakta adamda kibirlik kelmeydi. Sol sıyakta Ayşe anamız Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem'ga bir ayel kişi keledi. Ayel kişi kelip jolugup çıkat. Sonda Ayşe anamız aytadı, ey ana, pelenşenin boyunu kısqalığın qarış deydi. Neткен кыска дейт. Сонда Пайгамбар салам Айша анамызга ренішін білдіред. Сен сондай сөз айттың. Сен осы сен айтқан аузыңнан шыққан сөзді теңізге барып салса, теңізді ластап жіберетін еді деп Айша анамызды осы сипаттан қайтарды. Яғни Айша анамыз осы сипат арқылы өзін жағы әдемі сезініп, өзін жаңдай келбетті сезініп байқамастан әйел кісінің бойын қысқалығын айтып қояды. Бұл да, яғни, сол Айшанамыздың әлгі кісіге айтқаны осы өзін жоғары қоюға жетелеген бір сипаттардың бірі. Одан кейін күштілік, яғни, қайраттылық, күштілік, дененің сұлулығы, әдемілігі, күшінің көптігімен мақтанып, мен оны ұрып жығамын, немесе мен бәрін жеңе аламын деген сияқты, ол да адамды кибирлікке жетелейтін сипат. Одан кейін мансап. Мансап құмарлық да ол қазіргі таңдағы бұл да өзекті мәселе деп айтсақ болады. Барша адам сол осы капитализм дүниенің бақталастың дамыған уақытында барша адам осы креслосымен мақтанып, осы креслоға жету үшін бүкіл күш жігерін жұмсап, сол мансапқа жеткеннен кейін сол мансаппен мақтану. Мәселен, Хазретті Омар радиаллаһу анху өзінің билік уақытында мынандай оқиға болады. Яғни Хазрет Омардың халифалық уақытында Шам өлкесіне кімді жіберді? Жағфа Убайдулла ибн Жаррахты қолбасшы жібереді. Бір күні Хазрет Омар сол Шам өлкесіне баратын болады. Сонда бір көмекшісімен екі жолға шығады. Бір түйеге мінгесіп. Жолда келе жатып, кезектесіп мінгесіп келе жатады. Сонда Омар радиаллаһу анху өзінің Шам өлкесіне жақындаған кезде қасындағы қызметшісін түйеге отырғызып жетелеп келе жатады. Сөйтіп алдарынан су шығады. Сонда Хазрет Омар мәсін шешіп, аяғындағы суды кешіп түйені жетелеп өтіп келе жатқан кезде алдынан Убайдулла ибн Жаррах шығады. Сізді айтады. Оны көреді да, ей әмірім мен дейді. Сіз өмірлердің әміршісі. Мүміндердің әміршісі. Сіздің ақылыңыз қалай дейді. Сізді қазір дейді, мына Шам өлкесінің мықты, білікті, бүкіл атақты тұлғалары сізді күткелі жатыр ғой дейді. Сіздің намысыңызды көрсе, олар қандай неге ойда болады дейді. Сонда Хазірет Омар радиаллаһу анху Абу Убайдулла ибн Жаррах дейді. Ей, Убайдулла ибн Жаррах дейді. Біз осы ислам, біз қараңғылықта едік дейді. Осы ислам келіп, біздің дәрежеміз көтерген жоқ па дейді. Біз өзіміздің мансабымызбен өзгелерге немқұрайлы қарамауымыз керек емес па? Бізге ислам келу арқылы біздің абыройымызды, дәрежемізді көтерді емес па деген екен. Сол сияқты бұл мансап та адамды сол. Бұл енді өте жиі кездесетін жағдай ғой енді біздің қоғамымызда қазір енді. Соңғы неге себебіне тоқталып кеттіңіз енді? Енді одан кейін байлық. Бұл байлық та қазіргі таңдағы ең өзекті деген
десек болады бұл байлық деген. Осы байлықтың дүниенің капитализмнің дамыған уақытында бүкіл адамдар осы байлықпен мақтанатын. Басқаларды жағы төмен санап, өзін жоғары қойып жатқан сондай біз қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Бұл яғни байлық адамды құрдымға жіберетін дүние. Дүниенің буудисіз ғой, буына мастану. Я, дүниенің буына мастану бұл ең тәкаппарлыққа, сол шайтанға, шайтанныңға ең қолайлы болған көмекші құрал бұл байлық. Жалпы мына қазақта халқымызда мынадай сөз бар ғой, ұлық болсаң кішік бол дейді. Қазір енді қоғамымызда өкінішке орай, шені мен шекпеніне қарай, атақ даңқына, мансабына қарай құрмет көрсетушілік бір көрініс беріп қалып жүр. Ал енді мұсылмандардың әмірі болған ардақты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям қарапайымдылығы қандай еді? Пайғамбарымыз Алланың сәлемі мен салауаты Алла елшісіне болсын. Салам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өте кішіпейіл болған. Ол өзінің қол астындағыларға өте кішіпейілдікпен, мейірімділікпен қараған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол өзінің үйінде ешкісін сауып, киімін тігіп, өте қарапайым болған. Алла елшісінің саллаллаху алейхи ва саллямын біз үлгі өнеге алуымыз қажет. Мәселен, қазіргі таңда біздің өзіміз бай болмай қойсын. Иә, бай болмай қойсын, қарапайым ер адамдардың өзі біздер мұсылман деп жүрміз ғой, бірақ көпшілігіміз үйде әйелімізге мәселен жәрдемдеспейміз. Ал пайғамбар саламның үлгі алатын болсақ, пайғамбар салам ол екі дүниенің сардары бола тұра. Бүкіл жаңағы Алланың ең сүйіктісі құлы бола тұра. Бұл пайғамбар салам өзінің үйінде ешкілерді сауып, киімін тігіп, яғни өзінің жұбайларына жәрдемдескен. Осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сөзі бар екен ғой. Кімде кім өзін жоғары санаса, Алла оны төмендетеді. Ал кімде кім өзін қарапайым ұстаса, Алла оның дәрежесін жоғарылатады деген кәдімгі. Яғни бұл жерде біздің Алламен арадағы бәрі Алламен арадағы қарым-қатынасымызда болып тұр ғой енді. Бірақ біз енді өкінішке орай қазір пенделермен пенделердің арасында бір бәсеке, бір-бірімен кәдімгі жарысу, сол бақталастық, бәсекелестік сезімі бір күшейіп тұр енді қазір. Жалпы қай кезде де сондай ғой енді. Қай заманда да солай болған. Әсіресе қазір енді осы байлықтың несі капиталистік қоғамға кіргеннен кейін байлықтың жаңағы буына мастанушылық қатты бір көрініс беріп тұр. Енді пайғамбар саламның қарапайымдылығына келетін болсақ, пайғамбар салам өте қарапайым болған. Пайғамбар салам бір күні үйінде жатқан кезде хазірет Омар радиаллаху анху жанына келеді. Сонда келген кезде пайғамбар салам орнынан тұрады, тұрған кезде арқасында Шейх Амыстың іздері қалып кетеді. Сонда хазірет Омар айтады, жылайды, еңкілдеп жылайды. Сөйтеді айтады, ей Алланың елшісі, сіз Алланың сүйікті құлысыз, біз сізге бір мамық төсек жасайық, сіз мына Шейх Амыстың үстінде жатсыз деген кезде пайғамбар салам, ей Омар, мен бұл дүниенің ләззаты мен қияметтің ләззатын ауыстырғым келмейді деген екен. Енді мынау осы тәкаппарлықтан бір қалай сақтануға болады? Оның бір қандай емі бар мысалы? Алдын алуға болады. Енді бұл тәкаппарлықтан сақтанудың жолы бірінші адам білім алу қажет. Сол біліміне сай амал жасау қажет. Яғни одан кейін бұл тәкаппарлықтан сақтанудың бірден бір жолы ол өлімді еске алу. Адам қай кезде тәубеге келеді, тығырыққа тірелген кезде. Қазір қоғамда адамдар бір бірін көзінше мақтап жатады. Енді бұл енді бір қалыпты көрініс сияқты болып тұр енді. Осы адамды көзінше мақтаудың зияны қандай мысалы? Адам жалпы мақтағанды жаны сүйеді ғой адамды. Бірақ ислам бұл адамның көзінше мақтауды, оны асыра сілтеп мақтауды құптамайды. Адам бір адамға сондай бір игілік істесе. Мәселен,
bir adamdı kutkarsa. Bir adamga sol kıynalıp durgan yerinde yardım desse, bir adamdı kutkarsa, osında jağdaylarda ol adamdın jağ kazaktaydı da jaksının jaksılığına ait nortasın de. Ol adamdı sonday bir kutkargan sıyaqtı sonday jağdayda onun közünşe maqtasa onda oladı. Yani oğan İslam jağınday maqtamı demeydi. Yeah. Kesinçe onu sonday jağdayda da maqtauğa boladı. Bırak bizden kazırgı qoğamdağıday asırasıl dep jağımpazdanu niyetinde onu jağı aslında köpşük koyup deysiz. Aslında köpşük koyup onun oturgan jağı kristosunan jağınday o sonun kol asında jağınday bir jağını bolğısı kep sodan bir payda tapkısı kep degen sıyaqtı onu därptew därptewge İslam o qarşı. Ol osılay jasağanın sebebinen adam takabarlıqqa жетелейді. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям бір кісіні біреу көзінше асыра сілтеп мақтайды. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям сен оны пышақсыз жаңда сұқтың ғой деген екен. Омыртқасын деген. Омыртқасын жаңда пышақпен жаңа сұқтың ғой деген екен. Сол сияқты сахабалар да, яғни сол өз замандарында бір-бірін мақтаса, бір-бірін айтып қалса бетіңе топырақ шашып жіберейін ба деп мақтаудан әне қайтарған екен. Көзінше мақтаудан қайтарған. Яғни ол көзінше мақтау ол бағанағыдай адамды оны жаңағы тәкаппарлыққа, мансапқа оны одан сайын жаңағыдай көтермелеп жіберетін сипатқа апарады. Өзіңіз бұзамыз дейсіз ғой енді. Сипатқа апарады мұғандық. Жақсы адамдардың өзін біз көзіне мақтау арқылы бір жаңағыдай тәкаппарлыққа бір баратын жолға түсіріп жіберуіміз мүмкін ғой. Соған біз күнәға батуына себепкер болып қалуымыз мүмкін мақтау арқылы. Енді осы енді өмір болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін осы адамдар енді бір байлығы болады, мансабы болады, атақ даңқы болады. Осы байлық пен атаққа бір мансапқа бір мастан болу үшін адамдардың бойында бір қандай бір не болу керек? Иммунитет болу керек, қандай қасиет болу керек? Жалпы адам бұл жаңа мансап болсын, атақ болсын, баршаға мастан қалмау үшін адамның бойында негізі ең бірінші сол имани білім болу керек. Имани тәрбиесі болу қажет. Егер адамның бойында имани тәрбиесі болса, оның тақвалығы болатын болса, бұл адам қандай мансапқа, қандай атаққа, қандай байлыққа жетсе де ол мастанбайды. Ол ең бастысы осы иман, имани тәрбиесі болу қажет. Өйткені енді бұл дүние бізге сынақ үшін берілген ғой. Байлық та бізге сынақ үшін беріледі. Кедейлікті біз басымыздан өтіп жатқан кедейліктің өзі Алла Тағаланың бізге жіберген сынағы деп түсінуіміз керек дейсіз ғой. Иә, енді жалпы бұл бағана айттым ғой, бірінші имани тәрбиесі болса, одан кейін адам адамның білімі болса, білімі болғанда бұл дүниеге не үшін жаралғандығын білген адам болса, бұл дүниеге не үшін келгендігін, бұл дүниеден қайда бара жатқандығын білетін адам болса, яғни ахиретті білетін болса, Алладан қорқатын болса, бұл адам қандай мансапқа, қандай байлыққа жетсе де ол оған мастанбайды. Енді бір халқымызда мынандай бір сөз бар ғой, кедейдің кербезінен сақта деген сөз бар. Осы кедейдің тәкаппарлығы, жоқ адамның тәкаппарлығы туралы дінімізде не айтылған мысалы? Жалпы кедейдің кербезінен сақта деп қазақта жақсы айтқан. Бұған ислам шариғатында мына оқыған айтсақ болады. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям өзінің хадисінде былай деді: ертең деді, қиямет күні деді, мына үш түрлі адамға Аллах тағала назарын да салмайды деді, оларға олармен сөйлеспейді деді, олардың күнәларын да кешірмейді деді. Олар кімдер деген кезде, қарт зинақор деді, екіншісі өтірікші, өтірікші басшы деді, үшінші тәкаппар кедей деді. Яғни бұл осы хадисті ғалымдар ашықтайды. Бұл үшеуін неге Аллах тағаланың елшісі неге қуаттап тұрып айтып жатыр дейді? Себебі дейді,
қарт адамның дейді. Күнә жасауына себеп жоқ дейді. Өйткені оның шахваты әлсіз дейді. Шахваты аз дейді. Шахваты аз. Сөйте тұра ол әдейілеп күнә жасағандықтан Аллах Тағала ол жаңағы қарт зинақорды кешірмейтіндігі осы да дейді. Екінші дейді. Жаңағы өтірікші басшы дейді. Оның қолында бейлік, бүкіл жаңа мүмкіндік бола тұра халқына уәде беріп, күш-қуаты бола тұра себепсіз өтірік айтып, себепсіз айтқан уәдесін орындамауының себебінен Аллах Тағала оны назарына да алмайды деп жатқаны, бұларды қуаттап жатқаны сол дейді. Үшінші де сол. Яғни кедей бола тұра. Өзінде ешінесе болмастан, мүмкіндігі болмай тұрып, тәкаппарланып жатқандықтан Аллах Тағалаға ерексіп істеген жаңағыдай қарсы келген болғандықтан Аллах Тағала бұларға қарамайды дейді. Енді кейбір адамдар өзінің бір тәкаппар екенін де бір білмей жатуы мүмкін мысалы. Сондай жағдайда сол кісінің бойында осы кемшілігін біз қалай жеткізуге болады мысалы, өзіне айту мысалы. Өзі де байқамай қалуы мүмкін да мысалы, ол бір оны бір тәкаппарлық деп санамауы да мүмкін. Жаңағы білімнің жоқтығынан болуы мүмкін басқа да себептермен. Енді бұл біріншіден ондай адамдарға біз бірнесе айту үшін бізде ең бастысы ықылас болу керек. Бізде ықылас болатын болса, біз ол адамға біз айта аламыз. Яғни ықылас ниет болатын болса, Аллах Тағала оған жетісуді, оның жаңағы түсінуіне біздің жақсы жетісе алуымызға сол біздің ықыласымыз себеп болады. Екіншіден біз оған айта алатындай жаңағы жағдайда болуымыз қажет. Мәселен, ол адам қандай адам? Қарт кісі ма? Бізден үлкен ба? Жас па? Деген сияқты біз, яғни біздің айтқан сөзімізді қабылдай ала ма, алмай ма? Біз сонысына қарауымыз керек. Мысалы, үлкен кісіге, жас бала, қандай ақыл айтса да оны қабылдай алмайды ғой. Сол сияқты оның деңгейін білуіміз қажет. Одан кейін біз, яғни бір не бар, ол адамға былай жетісу. Бір адамды айту арқылы, үшінші жақ арқылы жетісу. Яғни сол тәкаппарлықтың сипатын басқа біреуді жаңадай өткен өмірден бір мысал беру арқылы, бір оқиға арқылы емеуріннен десіз. Иә, солай жетісуімізге болады. Кербездікпен тәкаппарлықтың арасында бір қандай да бір байланыс бар ма? Мысалы, кейбір адамдар жаңа бағана айттық қой, әсем киініп, маңғаз қалпымен бір сондай бір болмысынан бір сондай болуы мүмкін адамдар. Соған қарап біз сондай бір ой түйіп қалмаймыз ба мысалы? Мына бір адам сондай бір тәкаппар адам екен деген сияқты бір ой түйіп қалуымыз мүмкін. Осының арасында бір не бар ма? Қандай да бір байланыс дейміз, ұқсастық, қандай айырмашылығын қалай білеміз біз? Енді бұл кербез бен тәкаппардың арасында айтарлықтай не айырмашылық бар деп айтсақ болады. Мәселен, кейбір адамдар жаңа өзіңіз айтқандай туылғаннан жайбасар болуы мүмкін. Туылғаннан жаңағыдай өзінің болмысында не болуы мүмкін? Жай қимылдайды, немесе бойында сол кербездік сипат болуы мүмкін. Ал енді тәкаппарлық дегеніміз ол өзгелерді менсінбеу. Біреудің айтқан сөзіне жаңағыдай деп жаңағыдай мысқылдап қарау деген сияқты бұл тәкаппарлық. Ал жағы кербездік деген ол кәдімгідей. Яғни кербездікті бір маңғаздықпен де бір маңғаздыққа да ұқсатуға болады ғой. Енді осы
Takaparlıktın tübü neye alıp barat mısal? Şimdi takaparlıktın tübü adamda yıktı ne dedi, korluğun aparat. Yani bu takaparlık adamda en birinci Allah'ın altında abroysuzluk aparat. Өйткені Пайғамбарымыз хадисінде айтады, кім дейді, кім тәкаппарланатын болса дейді, ол құл абыройсыздыққа ұшырайды дейді. Ал кім дейді, кішіпейілдік танытатын болса дейді, ол Алланың алдында абыройы үстем болады дейді. Яғни тәкаппар болған адам, ол біріншіден Алланың алдында абыройсыздыққа ұшырайды, екіншіден адамдардың арасында құрметсіздікке себеп болады. Құрметсіздікке душар болады. Егер адам тәкаппар болатын болса, Алланың алдында абыройсыздыққа ұшырайды. Екінші, халықтың арасында құрметсіздікке душар болады. Кезінде бір жаңағы ғалымдардың мәжілісінде былай деп айтқан екен. Мен көшеде келе жатсам деп бір ғалым сипаттап жатыр екен де, маған бәрі құрмет көрсетіп, маған бәрі сәлем береді, бәрі құрмет көрсетеді деп. Сонда бір ғалым тұрып айтты, сіздің сол құрметке лайық болуыңыз Алланың алдында сіздің жаңағы абыройыңыздың артуыңыздың себебінен депті. Яғни сол сияқты адамды бұл дүниеде Алланың алдында абыройсыздық, яғни халықтың алдында құрметсіздікке себеп болады. Одан кейін ең сорақысы бағана айтқандай Аллах тағаланың елшісі Расулулла саласам хадисінде айтады, Қудси хадисте Аллах тағала айтады екен, тәкаппарлық пен ұлылық маған тән сипат. Егер менімен кім таласатын болса осы сипатта, мен оны тозаққа тастаймын деген екен. Сондықтан оның тәкаппарлықтың апаратын тәкаппарлық адамды сол Алланың алдында, халықтың алдында одан кейін тозаққа түсуге себеп болатын сипаттардың бірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде сахабаларын бірге отырған кезде былай деп айтады. Бір риуаяттарда шаңның тозаңындай, кімнің жүрегінде шаңның тозаңындай, немесе дәннің дақылындай, кімнің жүрегінде тәкаппарлық сипат болатын болса, ол жәннатқа кірмейді деді. Сонда сахабалар сұрады, я Расулулла деді, бір адамдар болады ғой деді, үстіне әдемі киім киіп, аяғына әдемі аяқ киім кигенді жақсы көреді деді. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи Аллах тағала өзі әдемі, ол әдемілікті жақсы көреді дейді. Қысқасы енді барлық амалдар ниетке байланысты дейсіз ғой енді. Адамның жүрегінде қандай жатыр, Алла бәрін білуші, көруші. Енді ғалымжан мырза, Алла разы болсын сізге. Бүгінгі әңгімеңіз үшін алғыс айтамыз. Бүгінгі енді арамызда өрбіген сұхбат көпшілік көрермен үшін пайдалы болды деп ойлаймыз. Алла разы болсын, Алла береке берсін. Әмин. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы ғалымжан Молдабай мырза. Алла тағала баршамызды өзіне ғана құлшылық ететін, өзінен ғана жәрдем тілейтін қарапайым құлдарынан болуды нәсіп етсін. Келесі жұмада жүздескен жағайын.